Бұл дипломатиялық тілде үлкен құрметті білдіреді. Орталық Азия ақш саммитіне қатысқан Қасым Жомарт Тоқаев Америка президенті Джозеф Байденнен кейін сөз сөйлеп ерекше ілтипатқа бөленді. Саясаттанушылар бұл біздің президентке жасалған ерекше сый-құрметтің белгісі дейді. Сондай Қазақстан басшысы Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 78-ші сессиясы аясындағы жалпы дебатта сөз сөйлеп бірқатар ұсыныстар айтты. Маңызды жиындарда не айтылған, Нұрай Құрақбай баяндасын. Президент болғалы 100-500 бірінші рет кездескен мемлекет башылары бір-біріне айрықша ілтипат көрсетті. Жиын басталғанша жылы жымиып, әңгімелесіп отырды. Ал орталық Азия ақыш саммитінде күн тәртібінде тұрған өзекті проблемалар сөз болды. Жиналғандар экономика, энергетика және қауіпсіздік мәселелерін талқылады. Евразия құрлығындағы бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтауға да ерекше назар аударды. Байденнен кейін 5 мемлекеттің ішінде бірінші болып біздің президентіміз сөз алды. Бұл дипломатиялық тілде үлкен сый-құрметтің белгісі дейді саясаттанушылар. Саммит біткен соң Қасым Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының жалпы дебатына да қатысып сөз сөйледі. Онда ел басшысы негізінен геосаясат, су тапшылығы мен климат мәселелерін қаузады. Диалог is the only way. Диалог жаңа принциптер мен нормалар бойынша келісімге қол жеткізуге мүмкіндік беріп, қолайлы орта қалыптастырудың жалғыз жолы. Қабылданып жатқан барлық шешімге қарамастан, әлемнің көптеген аймағында қақтығыстар жалғасып жатыр. Біз барлық тарапты Біріккен Ұлттар ұйымының жарғысы мен халықаралық құқықтың жалпыға бірдей нормаларын негізге ала отырып, қақтығыстарды реттеудің дипломатиялық жолын іздеуге шақырамыз. Қасым Жомарт Тоқаев еліміздің ядролық қаруға қарсы екенін тағы бір мәрте атап өтіп, бейбітшілік жай ғана қару-жараққа тыйым салып, я декларацияға қол қоюмен ғана орнамайтынын жеткізді. Бұл бағытта дінаралық және конфессияаралық диалог аса маңызды деді президент. Жуырда қасиетті кітаптарға құрметсіздік таныту актілері болды. Біз осы жағдайға алаңдаушылық білдіреміз. Исламға және басқа да діндерге қатысты жасалған мұндай тағылық әрекеттерден еркіндіктің, сөз бостандығының және демократияның нышаны білінбейді. Құран секілді қасиетті кітаптардың бәрі вандализмнен құқықтық тұрғыда қорғалуға тиіс. Ал сөз соңында Қасым Жомарт Тоқаев жиналғандарға әлемді бірге өзгертуді шақырып, әділетті және орнықты қоғам құруда Қазақстан халықаралық ұйымға мүше мемлекеттің бәрімен ынтымақтастық орнатуға дайын екенін жеткізді. Нұрай Құрақбай, Мақсұт Сарабаев, Әсел Қадырқызы, Еуразия, бірінші арнасы.